Қазіргі Түркістан облысының Шардара ауданында Ұзын Ата деген тарихи кесене бар. Кесененің тарихына қысқаша тоқталатын болсақ, Ұзын Ата шын есімі Хасан. Кесенедегі қабірдің ұзындығына қарап, жергілікті халық Ұзын Ата деп атап кеткен. Ұзын Ата Сырдария бойына ислам дінін тарату мақсатында келген адам. Өз заманында аузы дуалы әулие атақты Ақсақ Темірдің ақылшысы болған деседі. Себебі Ақсақ Темір Отырардағы Арыстан баб кесенесі мен Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесін салдыруға бара жатқан сапарында 1040 әскермен әулиенің басына кесенені тұрғыз деп кесененің маңдайшасына анықтап араб әрпімен жазылған. Сол кесене әлгінгі дейін тарихи жәдігер болып, Қоңыраттың ішіндегі Құлшағаш руының қамқорлығында сақталып келеді. Ұзын Ата жайлы аталарымыз көзімен көрген ғажайыптардың бірі Әбілхан деген жас жігіт 1941 жылы сұрапыл соғысқа шақырту келгенде қорыққанынан военкоматтың жігіттерінен қашып барып кесененің жертөлесіне тығылып жатып қалады. Бас сауғалап жатып 3 күн 3 түн өткенде Алланың құдіретімен Ұзын Атаның қабіріне тіл бітіп, балам, ер азаматсың, елің үшін еңсеңді көтер, қасық қаның қалғанша отаныңды қорға, жаратушы Алла өзі жар болмақ, жаныңа әзірейіл жолай алмайды дейді. Қайран қалған жігіт амалсыз өз еркімен барып беріліп, әскер қатарына алынған соң соғысқа аттанады. Әскерден қашқан адамды оңдырсын ба? Әлгі жігітті оқ жаңбырша жауып, снарядтар қарша борайтын қан майданның қайнаған шебіне жібереді. Жанындағылар түгелдей қырылып кетіп жатқан майдан даласынан от пен оқты белшесінен кешіп жүрсе де, 5 жылға созылған сұм соғыстан аман сау әлгі жігіт елге оралған екен. Қазақ даласында киелі жерлер өте көп, олардың тарихы мен тағылымын білу әр ұрпақтың міндеті. Бабалар жүріп өткен жолдардың ғибратын теріп, болашаққа аттану адами борышымыз деп білейік ағайын.